Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, армысыздар, қадірменді көрермен. Назарларыңызға Емен жарқын бағдарламасының кезекті санын ұсынамыз. Студиямыздың бүгінгі қадірменді қонағы белгілі публицист жазушы Әшірбек Көпішев ағамыз. Әшірбек аға, студиямызға қош келдіңіз. Әшірбек Көпішев деген есім жалпы мынау қазақ журналистикасында кеңінен танымал. Тіпті сізді мынау қазақ журналистикасының қара нары десе де болатын шығар мысалы. Енді мынау шынын айтсам, мен өзіңізді 98-ші жылдардың аяғында қазгудың журналистика факультетін соңғы курстарында оқып жүрген кезден танимын, білем, сыртыңыздан білем. Сол кезде сіз мынау Арай Заря деген журналдардың бас редакторы болдыңыз. Жалпы мынау журналистикадағы жолыңыз қашан, қай жерде басталды? Арай Заря журналының қоғамның өміріне кірісіп биікке шығуы бұл 90 оқиғасынан кейін болған қорытынды деді. Ол кезде Мәскеу билеушілері шақырып алып, тексеріп, Арай Зарияның қандай журнал болатындығын, қандай журнал болуға тиіс екендігін, бүгінгі мынау Қазақстанда болған 90 оқиғасының мәнін бізге саяси түрде түсіндірген болып, бұның мәні тек қана мына кеңес үкіметіндегі үлкен күрделі өзгерістерді дұрыс түсіндіру, кеңес үкіметінің саясатын насихаттау туралы мақсат қойған болатын. Шын мәнінде ол сол кездегі империяның, әміршіл империяның идеологиясын насихаттау керек болды. Бірақ қоғамдағы көтерілістер мен қопарыстар, қоғамдағы өзгерістер барлығы жиналып келіп, Арай және орыс тіліндегі Заря, екеуі бір журнал, Арай Заря журналының бүгінгі қоғамдың мүддесін, адамдардың ішкі жан дүниесіндегі күрделі қатпарларды, қоғамдағы күрделі жылдар бойы, 70 жыл бойы тығындалып қалған мәселелерді айтпасқа болмайтындығын көрсетті. Сондықтан да оның басына Мәскеуден келіп, бекіп келгеннен кейін мен бас редактор болуға мәжбүр болдым. Ал ол жерде Арай Заря журналында оның күрделі қоғамдық кезең әлі демократияның не екені белгісіз, қоғамның не болатыны белгісіз. Қазақстанның тағдыры қандай болғаны айтылмайтын. Ресей, Советтік Ресейдің немесе кеңес үкіметінің қандай тағдырға ұшырайтынын туралы ештеңе айтылмаса да, Арай Заряға өте сол кезде үркердей талантты топ жиналды. Алланың қалауымен, біздің амал әрекетімізбен. Тіпті оның жай қағаз басушы машинист, машинкаға қағаз басушы, ол кезде компьютер жоқ. Машинкаға қағаз басушы және жай корректордың бәріне ең талантты адамдарды алдым. Жаңалық келді деп жаршы болу тиіседік. Біз соны сол мезгілде 1987 жылдың қаңтарынан бастап, біз оны мықтап орындадық деп ойлаймын. Шынында да енді мынау сайдың тасындай жігіттерді таңдап алған екенсіз мысалы сол кезде. Арайдың кәдімгі осыған сол кезге дейінгі жүрген жалпы басылым, мерзімдік басылымдардың арасында жарқ ете қалғаны шынында да есімізде. Ол анық, өйткені сол кездегі қоғамдық қопарылыстың барлығын ашық көрсеткен, ол кездегі Социалист Қазақстанда, Қазправдада, Лениншіласта, Ленинская смена емес. Арай Заря сондықтан да тираж жағынан Қазақстан бойынша Қазақстан әйелдерінен басқа барлық тиражды бірақ жылда басып озып кетті. Екінші жылы тіпті биікке шықты. Өйткені оған сұраныс қоғамның ішінде тұрғандығы, оны оларға жазылған, Арайға жазылып, Арайдың сөзін сөзде бұққан нәрсе қоғамның биігіне, қоғамдағы өзгерістерге құлшына кіріскен қазақ халқының, қазақтың жас жігіттері мен қыздарының рухани деңгейін көрсетті. Имани деңгейін көрсетті. Сондықтан да бұл Арай Зарияның өзінің бір тарихи кезеңде атқарған қызметі болды бұның өзі. Кезінде қатардағы қарапайым журналистің ел ішіндегі атақ абыройы оның басшысынан бірде кем болмайды мысалы. Енді бұл мұндай жағдайды осы біздің журналистика саласында ғана кездесетін шығар деп ойлаймын енді. Жалпы сіздің өзіңіз мынау қолыңызға қалам ұстап ел аралаған кезіңізбен сол мынау
басылымның дізгін ұстап отырған кезіңіздің арасында бір айырмашылық бар ма? Мысалы шығармашылық ләззат дейміз ғой енді. Соны мысалы өзіңіздің жазған дүниелеріңізден алатын шығармашылық ләззат тұрғысына алған кезде қандай бір айырмашылықтарды сезіндіңіз? Менің ұғымымда өмірбаяндық, мынау қазір біз бір-бірімізге айтып отыратын өмірбаяндық деректер, бұл Алла субханаху тағаланың баяны. Адам болып жаралғаннан кейін сені жарық дүниеге ата-анаңнан жарыққа шығарып, ары қарай өмірге жібергеннен кейінгі Алла субханаху тағаланың сызып бағыттап берген жолы, ары қарай қалай алып жүру, сол иманыңмен жан дүниеңе, тән дүниеңе, иман дүниеңе байланысты деп ойлаймын. Сондықтан да менің алғашқы қалам алғанда, мен ең бастысы, менің мамандығым журналист мамандығы емес еді. Біз Қазақ университетінің тіл және әдебиет факультетінде тіл және әдебиет мамандығы бойынша оқыдық. Бірақ сол кезде қалам тартып, мақала, очерк, кішкене әңгіме жазып жүргендіктен біз журналистиканың үзеңгісіне ілініп кеттік. Сол журналистика мен жазушылық, тіл әдебиеттің маманы болу барлығы бір уыста болды сол кезде. Сондықтан да сол алғашқы жазу жазып, алғашқы қалам тартып жазған нәрселерінің өзінде шын мойында шығармашылық ниет тұнып тұратын, соның мөлдір бұлағы сияқты болады. Сондықтан алғашқы қалам тартқанда мені, мысалы, ең бірінші Сейдахмет Бердіқұлов деген әйгілі қаламгер, публицист, қолбасшы, Шерхан Мұртаза сияқты мықты қолбасшы, сол кісі мен Қазақстан Пионер деген газетке Нұрлан Орзайлин екеуміз жұмыс қалды. Сол бір бітіріп жатқан кезде содан басталып менің алғашқы ізденістерім, ойларым, бұл жарық дүниеде нені жазуға болады, қалай редакцияның тапсырмасын береді, оны жазасың. Бірақ ішіңдегі жарқыраған ойың менен күллі ниет тілегіңді, рухани дүниеңді сол қағазға түсіресің әйтеуір. Бірте-бірте сол Қазақстан Пионерінен бастап қазақ басылымдарының сатылап көрдік, өстік. Теледидардың басшылығына дейін Алла тағала қол жеткізді, ол той жөнінде жеке айтуға болады. Енді мынау жаңа телевидение демекші, бір кездері енді сіз Қазақстан телерадио корпорациясының тізгінінде ұстадыңыз. Не істеп үлгердіңіз? Жалпы теледидар дүниежүзінің тәжірибесі бойынша және әлемнің бүкіл теледидарының күллі энциклопедиялық бағдары бойынша бұл мезгілді, сол мезгілді ғана таспаға түсіріп, елге көрсетіп, елді оған қосып, қоғамның келесі сатысына ғана жеткізіп отыратын құрал теледидар. Теледидардың басшылығына ең әуелімен директор қылып алып барды. Директор қылып алып барған кезде мен қарсы болдым. Арай Зария журналын тастап, теледидардың директор болуына шын мәнінде қарсы болып, екі ай, үш ай қашқақтап бармай жүрдім. Сонан жоғарыдағы президенттің прессасын басқаратын бір азамат шақырып алды да, сен теледидарға директор болып барасың деді. Баруға тура келді. Арай Зарияны қалдырып, кейінгі адамдарға теледидарға директор болып барып, директор деген оның ішкі техникасы мен бүкіл ішіндегі байланысын, сосын адамдардың шығармашылық топтастыру керек, сосын жаңа бағыттар бастау керек. Оған оны сіңіп алмай, оны бастай алмайды екенсің. Бірақ ол сол кезде менің жақсы жолдасым Үзеңгілес, бірге оқыған мектеп, университетті бірге бітірген Әділбек Таусарып деген атақты кәсіпкер, профессионал, теледидар журналисті, жазушы, өзі драматург. Аудармашы дейсіз. Аудармашы. Соған жалындым, ол мәдениет министрлігінен кетіп қалған екен. Әдеке, сен келші, екеміз бірге басқарайық дедім. Турасын айтамын мен бүгін Алланың шындығын айтып отырмын. Сол арқылы, әдекең арқылы, сондағы ұжым арқылы, сондағы шығармашыл топ арқылы әрбір журналист, режиссер, тілші сол адамдар арқылы теледидардың не екенін біле бастадым. Жаңа тәуелсіз мемлекеттің идеологиясына барынша атсалыстық. Кешегі мынау 70-80 жылдарда журналистика мен бүгінгі журналистиканың айырмашылығы әрине жер мен көктей. Ол кезде мынау көлдей-көлдей мақалалар, көлдей-көлдей очерктер шығып жататын, жарық көріп жататын еді. Әр журналистің өзіндік ерекшелігі, өзіндік қолтаңбасы бар. Енді мынау тіпті сол қазіргі баспасөзді, қазіргі мерзімдік басылымды алып барсақ, сол кездегі мынау очерк дейміз, сол кездегі мынау фельетон дейміз, сол көзге көрінбей кетті. Осының себебі не дейді қазір? Өйткені бәке, заман өзгерді. Соған лайық, заманына лайық
шығармалар заманына лайық хабар ақпараттық, хабарлық көркем дүниелер сол кезде шығып жатты. Және ол бірінші, ең алдыңғы қатардағы журналистика деп есептелді. Шында солай болды. Мәселен, мен сізге бірақ нәрсе айтайын, Оралхан Бөкей сонау Шығыс Қазақстаннан, Фаризон Қарсынова сонау Атыраудан, Ақселеу Сейдімбеков сонау арқа жаңа арқадан келіп Лениншасқа кіріп мақалаларын жазған кезде, бұл кезде сол кездің ренессансы болды. Шерхан Мұртаза бас редактор. Леніншаста Оралхан Бөкейдің ақ өлеңмен жырлаймын деген жазған шығармаларын ел басына жастанып жатып оқитын. Сол кезде мен де студент едім, мен де қызықтым. Фаризон Қарсынованың өлеңдері деген қандай от жарқылдап тұрады. Ақселеудің үлкен ауқымды тарихи ойлары. Міне, ол кезең сол кезеңге лайық. Ол кезең бүгінгі кезеңдердің тұғыры, фундамент болып қалды. Ал енді кейінгі мынау қазіргі сіз айтқан сол кездегі мақалалар мен сол кездегі жарияланымдардың арасындағы бүгінгі жарияланымдардың газеттің арасындағы жер мен көктей оқиға бұл қоғамның құлаштап кере құлаштап басқа сипатқа кетуі. Қазіргі журналистикада, қазіргі жазушылықтың өзінде тіпті қазіргі тіпті пікір айтудың өзінде ақпараттық мінез басым. Ақпаратты жеткізу, ақпаратты жеткізіп ана оқырманға қолына ұстату, сол тезірек жетсе екен, басқалардан гөрі мен біз дұрыс айтып отырмыз дегендей. Негізінен қоғам әлемдік тәжірибені игере отырып, ақпараттық арнаға түсті. Бұрын көркемдік те, ақпараттық та, пікір алысу да, пікір сайысу да, марапаттау да, бір-бірін мақтау да, және шындығын айтып, ақ жарылу да бұрын бір-екі ақ жанрдың айналасында болады. Қазір ақпараттық бөлік. Қазір пікір алысу бөлік. Қазір тіпті қоғамдық ана сайттарда пікір алысу деген виртуалды неде кетті әлемде. Бір соған қарап келешегі қазақ журналистикасының, қазақ қаламгерлігінің келешегі мүлде басқа. Тіпті бұдан шығармалардан байқау болады. Көркем шығармалардың өзі мүлде басқа болады. Ақпараттық сипаттар қазір алғаны сонша оқырманды. Үйдегі кішкентай сәбиге дейін смартфоныңызды алып ақпараттарды қарап отыр. Сүйегімізге сіңіп кетіп барады. А бірақ соның ішінде енді мынау халқымыздың тарихы, халқымыздың рухы, рухани дүниесі, сосын біздің имани жан дүниеміз, тән дүниеміз, біздің ізденіс келесі ұрпағымызға мұра қалдыратын рухани мұраларды қалай қалдыру керек? Бұл үлкен әңгіме, бұл бөлек әңгіме. Жаңа енді филетон деп отырмыз, очерк деп отырмыз ғой енді. Бір әрбір очерк бір құдды бір кішігірім бір кәдімгі әңгіме сияқты бір көркем дүние ғой енді. Содан да болар, сол кезде очерк жазған ағаларымыз кейін мысалы біртіндеп мынау жазушылыққа бір көркем дүние жазуға ойысты ғой мысалы. Ойысты. Сіздің өзіңіздің де мысалы бірнеше мысалы прозалық кітаптардың авторысыз мысалы. Иә. Енді осыған адамның өзі мысалы біртіндеп қалай ауысқанын бір сезбей де қалып жатқан шығар мысалы бүгін. Бұл қазір де жүріп жатыр. Бөке. Қазір басқа сипатта жүріп жатыр. Ал менің өзім сол кезеңде алатын болсақ, біз ол жерге мақала жазып, журналист боламыз деп барған жоқпыз. Ар жағында Алланың бір тұқымымызға, үрім бұтағымызға, қазақ жұртына, қазақ еліне берген бір терең ауқымды ойлары мен ауқымды оқиғаларды бір адамдарға айтып жеткізіп, шығарма қып жазам деген бір ішкі ниет, ішкі тіршіліктің үлкен мықты діңгегі болды. Мысалы, мен бірінші Лениншасқа жазған бірінші жаңағы мақалам очерк па, ойлану ма, лирикалық шолу ма бір новелла болып шықты. Жағада жалғыз тұрғайық деген. Бұл 1971 жылдың февралі болады. Сонда бір үйлеспей қалған семья құрып, екеуі балан тастап үйлеспей қалған студент екеуінің тағдырын жазып отыра келді. Ол кезде сенкі дұрыс емес, сенкі деп жазуға болатын еді. Мен оны бір алғашқы жазғанымда очерк сияқты адам тағдырына түсіп, табиғаттың өлшеміне, табиғаттың көріністеріне, қысқы көктемгі көбілісіне, сосын бір жағада өзеннің жағасында тұрған қайықты көрдім де, сол қайыққа бос тұр, екі қос ескек тұр, екі адам жоқ. Соны мысал қылып алдым да жаздым. Сөйтіп едім, соны шыққаннан кейін Оралхан Бөкей деген ол өте абыз адам. Ол не іс жасап еді? Ой, ұзын тұра
«Эй, мынадан бірдеме шығады» деді жағы сонтаны. «Эй, Оралхан бөкейдің аузынан сонда бір жақсы әңгімес, мынадан бірдеме шығады». Өйткені оның жүрегіндегі, оның жан дүниесі, оның айналымы, көркемдік айналымы бөлік болатын Оралхан. Ішінде барлығынан бөлік болатын. Сол мені қуаттағандай болды, ол оғадан сайын мені шаттандырды. Қанаттандырды. Сөйтіп мен прозаны жазуға кірістім. Құмай көк деген сөздерді бір шығармашылығыңызда бір жиі, атына жиі пайдаланыпсыз мысалы. Құмай көк деген мен неге байланысты? Мен бәке, мен негізінен бала кезімде тауда өстім. Қазақтың киіз үйінде өстім. Мынау қазақтың кең тау шыңдарын, сарқыраған өзендерін, қыр жоталарын, орман суларын көріп, ағашты көріп, сөйтіп өскендіктен оның басындағы жағасы, қойнауындағы балық пен көктегі жаңа қырандарды көреміз. Сол қыран әкем айтатын, қаршыға, қаршыға келатыр, бүркіт келатыр дейді, оны қарайды, жаңа құмай көк келатыр деп, құмай, құмай дейді, құмай десе жаңадан сылыңғыр, жас құс екен ғой өз құмай. Сол құмай көк есімде қалды да, құмай көк мен шығармаларымда үлкен символдық мағынаға ие болды. Әшірбек ағай, мына әңгімеміздің желісін баспаға қарай бұрсақ, жалпы мынау сіз өзіңіз енді 20 жылдан астам өнер баспасын басқарып келесіз. Енді мынау газет журналда жұмыс істеу мен баспада жұмыс істеудің айырмашылығы қандай? Ал енді расын айтсам, мен сол газет журналда жұмыс істеп жүріп, баспаға барып, ана кітабымды тапсырып, немесе кітаптар тапсыратын кісілермен бірге барып, қарағанда баспа деген түсінбейтін. Және онша ұнатпайтын. Мынау не ол баспа? Көзге көрінбейтін. Көзге көрінбейтін бір мимырт, бірдемен басып алып үндемей, күйсеп жататын өгіздер сияқты. Түсінбейсің, не болып жатқан. Жалпы мен өмірімде нені онша қаламай жүрсем, сол жерге апарады. Газетті істеп жүргенде мен журналды қаламайтын. Журнал деген не нәрсе ол? Айына бір рет шығады. Қашан ол не береді адамзатқа? Сөйтіп мені жаңағы газеттерден алып Пионер журналына апарды. Пионер журналын Фариз Оңғарсынов басқарды, мен орынбасары болдым. 9 жыл орынбасары болдым. Одан алып Арай Заря журналына апарды, екі тілді. Сөйтіп жүргенде телевизияға директор болып зор апарды. Оны басқарам деген ойым да жоқ, іш ұйықтасам түсімде жоқ, керек емес нәрсе деп енді осыдан кетем деп жүрсем, оның басшылығына қойдым. Сонан кейін оның басшылығынан алып мені өнер баспасына апарды. Ең жаңағы қаламаған жеріме Алла қадам бастырады да, сол жерден кәдімгі қорған салдырады маған, бекет салдырады. Осыны мен қайран қаламын, Алланың құдіретінде шек жоқ. Алла адамның тағдырын қалай алып барам десе, тек қана сен қарсы болма, бірақ сол жерден жақсылық ізде. Сонда өнер баспасына 1996 жылы келуге тура келді. Міне содан бері баспа дегеннің не екенін қаламай жүрсем де ішіне кіріп, оның газет журналистикасындағы, сосын журнал журналистикасындағы, тіпті теледидардың барлығындағы ірі қорытынды кітаптар қылып, кітаптың санатындағы мықты томдар қылып, үлкен қазақтың, қазақ халқының өте терең көне дүниеден бергі, бүгінгі күнге дейінгі нәрселерін сатылап, авторлардың еңбегін жасап, кітап сөрелеріне қоюға болатындығын, ол мұра екенін, келесі ұрпақтардың бәріне ол ішінен қазақша болсын, орысша, ағылшынша тұрса да, ол ұлтымыздың мұрасы екенін түсініп, енді-енді соның қазақ халқының үлкен біз келгелі бергі және мына заман, жаңа Қазақстан тәуелсіздігі мен Қазақстан елбасы ұсынған үлкен ірі бағыттарды кітап томдарына айландырып, халыққа ұсыну дәрежесіне Алла тағала келді. Бәрекелді, мынау енді баспадағы жұмыс бір жаңа айттық қой, көзге көрінбейтін жұмыс дедік, иә. Сонымен бірге бұл енді көз майын тауысатын жұмыс. Иә, сөз жоқ. Осы енді баспадағы жұмыс, мысалы сіз бір осы жұмыстан бір қажыған, бір жалыққан кездеріңіз болды ма? Жалыққан кездерім әрдайым болады. Өйткені сенің жүрегің түкпіріңде, жан дүниеңде шалқып басқа ойлар жатады, шығармашылық ойларың жатады. Өзіңнің мынаны істей алмай қалдым-ау, істей алмай келдім-ау деп. Мәселен, мен басшылықта көп жұмыс істегендіктен шығармашылығым өте көлемді емес. Оны ашық айту керек. Бірақ жаңа құмай көк сияқты, немесе дөңгелегін сияқты нәрсенің ендігі жазылмай қалған нәрселер осау деп еңбек етіп жатқан түсім қазір. Сондықтан
жаңағы тек қана уақытқа ілесіп барлығын жазып, барлығын қойып, осыны ғана жазсам дұрыс болады деп шығармамен кеткен адамдардың өзінде де барлығы дұрыс емес. Сондықтан да жаңағы шығармашылық, мына кітап басу, кітап дайындау, сол кітапты дайындап жатқан кезде жақсы, сүйкімді, қолдан ұшатын құс, қырғи құс сияқты сүйкімді болып тұрады да, сып етіп ұшып кеткеннен кейін оның ішінде тек қана өзіңде бір жақсы әсер қалады, із қалады, кітапқа деген құмарлығың қалады, бірақ өзіңнің терең дүниеңдегі нәрселерді дәл осы кітап болмаса да, кітап формасында немесе рухани формада шығарғың келіп отырады. Осы баспаны басқару және кітап жасау, кітап шығарудың несіндегі жүріп жатқан процесс әр адамда сол басшы ретінде, өнер баспасында басшы ретінде, менің де жан жүрегімді сол тұр. Баспадағы жұмысты енді біз өз басым мынау халықтың рухани қазынасын тасқа басып, елдің игілігіне ұсыну, одан қалса тіпті болашақ ұрпақтың еншісіне қалдыру деп түсінемін енді. Алхамдулиллах. Енді мынау сыртыңыздан қараған адамға сіз енді мынау суық, бір кербез, маңғаз болып көрінесіз. Астағфирулла. Сіз қандайсыз? Мысалы, өзіңізге бір мұңын шағып келген адамды сіз қалай қабылдайсыз? Менің әкем айтатын еді. Еш уақытта басқа адамнан артықпын деп ойлама деп. Не айтатынын түсінбейдім. Ол кезде біз жаспыз. Ешкімнен ешкім артық емес. Алланың алдында барлығы бірдей дейді. Расында ол Құрани сөз екен. Алла субханаһу тағаланың жаратылған пенделерін бәрі бірдей. Әсіресе Қағбаға барған кезде ақ жамылып, ихрам жамылып жүрген кезде де байқайсың. Сонда шын мәнінде жаңағы сіз айтып отырған менің ішімдегі нәрсе, әсіресе бір адам басына күн туса, жағдай қиын болса, менің жан дүнием бәрі толқып соны ойлап, тілектес болып, ниеттес болып жүреді. Өйткені өмірдің бүкіл мәні сонда. Сен егер тіпті бір жерде басшымын деп кеуде қағып, басқаларды тұқыртып, өзің аспанға қарап кетсең, тәкаппарлығың мәңгілік, ол сенде жазылды да, ол сенің күнәң. Ол сенің тіпті екі дүниедегі үрім бұтаңынан бастап, өзіңнен бастап бәріне әсер етеді, қатты етеді, оны бір Алла біледі. Бірақ егер сен оған қарамай, өзің қандай басшы қосшы болса да, тіпті жолдың жағалауында қайыр тілеп тұрған, немесе жоқ адамды көрсең, шіркін-ай, осыған көмектессем, не шын мәнінде көмек қолын ұсынсаң, немесе қол астындағы, не бірге істеп жүрген қасыңдағы адамға, зөңгілес адамға қолын беріп, мүмкіндігінше жағдай жасап, жаңағы соған бір жақсылық жасап, әйтеуір сонымен бірге тұрғын келетін болса, онда сен дұрыс адамсың. Мен сол екінші жағындағы адаммын, және еш уақытта басқа адам болған емес сияқты. Қазір енді 70-тің бір қырқасына жетуге жақындап қалдыңыз, иә, Алла бұйыртса. Бос уақытыңызды қалай пайдаланасыз және денсаулығыңызды қалай күтесіз? Денсаулықты күтудің қажет екендігін 50-ден асқанда біле бастадым. 50-ден асқаннан кейін бұрынғылар да айтады екен, қалай құйған тұлпардай зымырайды уақыт деп. Сол 50-ден асқан кезеңнен бастап адам өзін өзі кейінгі есепке дайындайды екен. Көбінде. Сондықтан бос уақытта сол кезде бұрыннан астатөк болып, қалай пайдаланып, қалай жүргеніңе қарамай, тіпті уақытыңды кез келген босқа нәрсеге шашқан уақыттарың бәріне өкінетін уақытта сол 50-дің кезеңіне жақындаған, 50-ден кейінгі кезең. Міне, сол бос уақыттардың барлығын жинақтау, енді оның бір мұра қылып, ең әуелі рухани, өзің жаныңның дүниесінің руханият ретінде қайта есеп беріп дайындау, ол бос уақытты қадірлеу. Алланың берген өмірін қадірлеп, Алла тағалаға бас ұрып, Алла тағалаға риза болып, өзіңнің нәтижеңе ұмтылу. Сондықтан да бос уақыт деген нәрсені денсаулық арқылы ең бірінші. Ең әуелі аман тұрсың. Жарық дүниені күнде таңертең көрдің, Аллаға шүкіршілік етіп тұрдың. Ең әуелі денсаулығыңды күтумен айналысуға тура келеді. Өйткені балалар бар, немерелер бар, бала шаға, үрім бұтақ бар, ағайын туған бауыр, ел жұрт бар. Соның барлығын әулетін ойлап, соның барлығын әулетті ойлап, барышық тіршілігіңді дұрыс жолға қою. Ал енді денсаулықты күту. Сенің бос уақытыңды денсаулығыңды күту арқылы сен бос уақытыңды енді нақты шаруаларға,
іскер шаруаларға барынша мүмкіндігінше өзің жүзеге асырмаған нәрсені іске асырып, орнықтырып, үлкен ел бейгіндегі бір даналық, мықты жаңағы балаларға сырттай қорған болып өмір сүру, және қоғамда өзің орнынан, Алла жаратқан орнынан айырылмау, абырой атағыңнан дақ келтірмей өмір сүру деген мақсат болады. Сол мақсаттың маңындамыз. Бақытты ғұмыр кешудің себебі неде? Бақытты ғұмыр кешудің бір несі? Формуласы дейміз ба, қалай дейміз? Мәселен, сәби болып есбілгелі бергі адамның жарық дүниедегі дүниеге ұмтылысы, тіршілігі өзіңнің бірте-бірте біздің жасымызға келгенде қорытындылай бастаған кезде бақыт деген сөз былай қалып қояды. Бақыт деген негізінен сені Алла Тағала жарық дүниеге әкелген, Алланың құдіреті екен ең бірінші. Соны түсініп, түйсіндің қай уақыттан бастап. Қай уақытта сен шашып оны, ашты аста төк қылып шаштың. Қалай жүрдің, қалай тұрдың, қандай өмір кештің, қандай отбасы құрдың, қандай ағайындармен қандай қарым-қатынастасың, отбасын қалай құрдың, ендігі ұрпақтарың сенің қалай кетіп баратыр. Олар да тарам-тарам кетіп баратыр жолдар. Әлем, мен айтқан жаңа ақпараттық рухани дүниенің ғаламдық ағысында ұрпақтарың қалай болып қалады кейін ертең? Арғы бетте сұраласың. Соның бәрін ойлап, бақыт деген тек қана Аллаһтың рухани, сен суретші бол, жазушы бол, инженер бол, космонавт бол, Алланың берген қазына, дәулетін жарық тіршілігінде өміріңмен алып жүріп, қаншалықты түсіндің, қаншалықты басидың, сені қаншалықты Алла Субхана Тағаланың ұсынған шарттарына тура келеді. Мен бақыт деген тек қана осылай деп ойлаймын қазір. Ел жұртың аман болса, сол осы бақыт. Парасатты болмыс бітімімен, салихалы әңгімесімен жаныңа шуақ құятын, бір өмірде бағдар беріп, жөн сілтейтін бір үлкендерді көріп қалсақ, қуанып жатамыз енді. Осындай бір зиялылық, парасаттылық адам бойына бұзып, оның бір тегінен келеме, әлде бір тәрбие арқылы қалып басама? Жалпы адамзатты жаратылса тегіне тартпай қоймайды. Тегі қанша рет шайқалақтады, қанша рет қайқалақтады, қанша рет бұзылды, қанша рет қайта түзілді. Бір Алланың құзырында тұрып, біз білмейміз түптік тегіміз. Бірақ тексіз нәрсе жоқ. Парасаттылық пен зиялылық дегеннің барлығы тегімізден келіп тұр, және қазақ халқына тегінен келіп тұр. Түгел, біз соны тек қана күстенедіп алмай, таптап алмай, қазақ халқында мол тұр ол. Бірақ құр сөзге емес, іске айналдырып, әлемнің алдыңғы қатарлы халқы, алдыңғы қатарлы текті ұлттары, текті азаматы, текті отбасы, текті әулеті, текті ұлты болуға біз тырыссақ шіркін ай. Жүректің көзі ашылса, хақтықтың түсер сәулесі, іштегі кірді қашырса, адамның хикмет кеудесі дейді Абай. Бәлкім енді мынау осы жаратушысын таныған, ішіндегі кірін қашыра білген адам ғана мүмкін парасаттылыққа қол жеткізетін шығар. Қалай ойлайсыз? Тек парасаттылық емес. Бұл ұлттың мақтанышы мен ұлттың туын айналатын адамдардың барлығы осы жолдан өткен. Сондықтан да Абайдың айтқанындай, шын мәнінде жол қандай экономист болсын, тікелей іс болсын, бизнес болсын, шығарма болсын, жай ғана өмір болсын, Аллах жүйесін мойындап сіңіріп, соны жүзеге асыруға жеке адам да, әулет те, тұлға, халық та соған жүйелі түрде ұмтылсақ, ол биіктемей қоймайды. Мысалы, мынандай өлең жолдары бар. Адамзат көкте өсер ізгі арманнан, болмаса не іздейді бұл жалғаннан, байлық та, батырлық та, дос болмайды, айрылма жалғыз хақтан, үлгі алғаннан. Мен Абайдың сөзінің жалғасы осы. Бәрекелді. Әшірбек аға, мен енді студиямызға келіп, ой бөліскеніңіз үшін ұжымымыздың атынан сізге алғысымды білдіремін. Алла деніңізге саулық, отбасыңызға амандық, қызметіңізге абырой берсін. Барлығымыз аман болайық. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, студиямыздың қадірменді қонағы болған белгілі публицист жазушы
өнер баспасының директоры, құрмет орденінің иегері Әшірбек Көпішев. Емен жақын әңгімеміздің басында келесі кездескенше аман сау болыңыздар.